Саламатсыздар ма, Тұңғыш Президент қоры мен Елбасы Академиясының бірге оқу жобасына қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода біз сіздермен Новатор деген платформаны танысамыз. Новатор деген блог платформа, ол мұғалімдерге арналған сервис. Ол сервистің ішінде сіз көптеген өзіңізге пайдалы, мұғалімге пайдалы мәліметті таба аласыздар. Және пайдалған мәліметті тапқанымен сіз мәліметтерін бөлісе аласыздар. Өзіңіздің блогыңызды жүргізесіз осы Новатор деген веб-сайттың ішінде. Көп тұстарынан новатордың басты беті, мұнда көп тұстар публикациялар. Публикациялар сіздер сияқты мұғалімдерден, эксперт мұғалімдерден көптеген пайдалы мәліметтерді табуға болады. Мысалы, көптеген мәліметтер негізі орыс тілінде болса да, сіздер өз қазақ тілге аудара аласыздар деп ойлаймын. Және де қазақ тілінде де блогты жүргізуге болады ішінде. Ол үшін сіздерге тіркелу керек, мұнда регистрация деген батырма бар, сосын мұнда тіркелгеннен кейін YT деген батырманы басасыздар. Google аккаунт, Facebook аккаунт арқылы тіркелуге болады сайтқа. Мен өзім Google аккаунтпен қазір тіркелемін. Көп тұрса, мен публикацияламын. Мысалы, жаңа публикацияны қосу үшін осы блог платформада мұнда плюс батырмасын басасыздар. Новая публикация деген басасыздар. Сосын мұнда таңдайсыздар, ал не? Блог па, инструкция ма, дискуссия ма? Блог деп таңдайсыздар. Мысалы, блогтың атын жазасыздар. Арқыты инструментте. Мұнда картинка қосасыздар. Изображение Canva деген сервистерден жасап қоюға болады. Мысалы, мен бір елкан қойып қойым. Группа. Мында группаны таңдауға болады, бірақ ол міндетті емес деп. Мында публичный деп басып қоясыздар, таңдап қоясыздар. Сосын мында описаниені жазып қоясыздар. Мынау біздің картинкамыз. Мында описаниені жазасыздар. Осы бірге оқу жобасына қош келдіңіздер. Осындай бір мәлімет жазып қоямыз. Сосын осы блогтың ішінде бір видео қоса болады, картинка қоса болады. Мен мысалы бірге оқу деп терем. Сосын бір біздің каналдан YouTube видеоны таңдаймын да, осы публикация қосып қоямын. Мысалы, ОБТ-ға 2020 жылғы санаулы күндер қалды деген бізде вебинар бар. Сол вебинарын HTML кодын көшіріп аламын. Және де осы жерге мында видео деген батырма тұр. Соны таңдаймын. Мына жерде URL-ді таңдаймын. Көшіремін. Осыны URL-ді қоямын. Ал сахайт деген батырманы басып қоямын. Мында басында арқыты инструментінің орнына ОБТ-ға 2020 жылы санаулы күндер қалды деген мәліметті қойып қоямын. Сосын тегтерді таңдап қоямын. Мынау орта мектеп, мынау вебинар, мынау мысалы интервью деп қояйық. Соның бәрін жасап болған кейін мында сохранит деген батырманы басамыз. Сонда біздің публикациямыз осы сайтта пайда болады. Басқа СНГ ТМД-дағы мемлекеттердің мұғалімдері сіздің публикацияңызды көріп комментарий жазуға оларға болады. Көріп тұрсыздар. Әдемі публикация шықты. Әр адамға осы сілтемені жіберіп, өз публикациямен бөлісуге болады. Назарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.